IELTS Reading'нен 7-7,5 ұпай алатын менің оқушыларыма мен ешқашан keywords'тарды тауып отырыңыз деп үйретпеймін. Себебі осы жауаптың не үшін солай шыққаны, яғни оның дәлелдемесін түсінуі өте қатты маңызды деп ойлаймын. Сондықтан да менде әр жұма сайын, әр апта сайын осындай толыққанды каналымда видеолар шығып отырады. Толық үлкен видеолар. Яғни сол жақта мен осы reading секциясының түсіндірмесін, дәлелдемелерін көрсетемін. Жазылып кетсеңіз болады. Көбінесе мен IELTS түсіндірмесі бар видеоларды ағылшынша шығарушы едім, бірақ бұл жолы қазақша шығаруды ұйғардым. Сондықтан кері байланыс беріп кетсеңіздер, нұр үстіне нұр болушы еді. Яғни сол видеолардың бірі міне мынау. Бұл жерде біз sentence completion деп аталатын сұрақтарды талқылайтын боламыз. Талдаймыз әрине. Бұл жерде стратегия болады, уақытты қалай ұтымды пайдаланамыз, және де осы жауаптарды табудағы логиканы сіздерге түсіндіретін боламын. Мен өзімнің оқушыларыма осылай түсіндіремін, және де осы видео арқылы сіздерге осы максимумын алуды сіздерге ниет етіп едім. Себебі бұл сұрақтар жалпы бізде оңайырақ болып келеді. Сондықтан осы сұрақтардың барлық жауаптарын дұрыс қылып шешімін тапсаңыздар супер болады деген ойдамын. Сондықтан да осы видеоларды осы ниетпен шығарудамын. Яғни бізде ең басты қағида басымыздағы осы бастапқы сұрақтардың жетеуінің жетісін, максимумын алу болып табылады. Сондықтан да осы мақсатымызға жетейік, және де сенімді ұялатайық. Көбінесе жаттығу арқылы сенім бізде ұяланады. Сондықтан да осы видеода сізге белгілі бір жаңағы тайм-менеджментке және де сенімді ұялатуға және де стратегияны ұғынуға деген үлкен септігін тигізеді деген ойдамын. Сонымен кеттік. Осы видеода ең бастысы біз стратегияны үйренеміз. Стратегия ол қалай? Осы жаңағы жауаптарды қалай тезірек, жылдамырақ және де дұрыс, әрине міндетті түрде дұрыс жауапты табуды сізге көрсетейін. Ең бастысы бұл жерде біз нұсқаулықты оқуымыз керек. One word only деп тұр ғой. Бұл жерде біз қаншама IELTS тест reading жасасақ та біз нұсқаулықты үнемі жақсы көретін боламыз. Нұсқаулық біздің досымыз, осы нұсқаулықты оқимыз. One word only десе бір ғана сөз жазуымыз керек. Бірақ кей кездері мысалы екі сөз жазғым келіп тұратын сәттер болады. Рас айтам, қазір соған ораламыз. Бірақ мен екі сөз жаза алмаймын. Қандай болса да, ана жақтағы жауап сәйкес келіп тұрса да, мен екі сөз жаза алмаймын. Бірақ мен сізге қазір бір мысалын көрсетемін. Мұнда бірінші сұрақтың мысалы сонда екі сөзді жазғым келіп тұрады ғой. Қолым қышып тұрады, бірақ болмайды. Өйткені нұсқаулық не дейді? One word only дейді. Сондықтан нұсқаулықты оқимыз. Нұсқаулықты оқып болғаннан кейін тақырыпшаны оқимыз. Мынау тақырыпша. Осы мәтіннің ішінен шыққан тақырыпша. Тақырыпқа да көз жүргізсек болады. Джордж О'Кифи дейді. Осы кісі туралы болатын түсінеміз. Осы тақырыптың арқасында кейбір мәтіндердің астында тақырыпшалар болады. Шағын ғана белгілі бір түсініктеме. Яғни осы мәтіннің не туралы болатын шағын ғана мынандай екі жолмен немесе бір жолмен шығарып қоятын. Бірақ бұл жерде жоқ екен, қазір көріп тұрғандарыңыздай. Сондықтан біз тақырыпшаны оқимыз. Мына сұрақтың тақырыпшасын оқимыз. Содан соң мәтіннің тақырыпшасын оқимыз. Осы тақырыпшаларды оқып болғаннан соң біз енді бірден мәтінге бармаймыз. Бірден мәтінді оқып шықпаймыз басынан аяғынан. Себебі бұл сұрақтар бізде табу өте оңай болып табылады. Яғни сіздерге осы толық мәтінді оқымасаңыз да, сіз осы сұрақтың жауабын таба аласыз. Бірақ сонда да сіз осы сұрақтарды іздеп жатқан кезде, яғни keywords'тарды іздеп жатқан кезде, сіз бәрібір мәтіннің айналасын, яғни сол keywords'тың айналасын оқу арқылы, түсіну арқылы сіз жауап таба аласыз. Яғни біз қазір жаттығайық. Енді мында біз The Life and Work of Georgia дейді. Осы тақырыпшаны оқып түсініп алғаннан кейін біз мына жерде жазылған in her early career дегенді қалдырмаймыз. Ол біз үшін тұр. Сондықтан осындай тағы да кішкентай тақырыпшаны оқығанымыз дұрыс болады. Себебі in her early career дегеннің өзі бізде осы мәтіннің басында болатынын көрсетеді ғой. Ал мұнда in later life әрине әр адамның жаңағы өмірінің соңына қарай не болғанын көрсетіп тұр. Мұнда автобиографиясы шығар, шамасы биографиясы
карьерасы шығар сол кісінің. Сондықтан біз логика бойынша in her early career болса, ол мәтіннің басында болатынын түсінеміз. During the 20s болса, ол 20s-ті әрине ортасынан табамыз. After 29th болса, мында ол әрине ортасында екенін түсінеміз де, ал in later life сәйкесінше ол аяқ жағында екенін логика бойынша түсінеміз. Яғни бұл жерде логиканы қосу керек. Яғни бұл тақырыпшалар жайдан жай тұрған жоқ. Бұны есіңізде сақтасаңыз жөн болады. Енді осы тақырыпшаларды оқып болғаннан соң біз енді сұраққа жүгінеміз. Сұрақ не дейді? Studied art дейді. Art бізде өте маңызды сөз, keyword, астын бояп қоямыз. Then worked as, worked тағы да бір keyword, яғни қимыл әрекеттер, сын есімдер, үстеулер, және де белгілі бір адамның атаулары, жер суаттары, және де жылдар маңызды keyword болып табылады. Бұны білетін шығарсыз. Содан соң in various places, various міне айтқанымдай adjective, бұл жердегі сын есім қатты маңызды. In various places in the USA, жер атауы, ақш, Америка құрама штаттары дейді. Енді кейбір кісілер болады. USA мысалы әр абзацта ғой дейді. Мысалы сен қайдан білесің мына абзацтан табу керек екенін дейді. USA мысалы мына абзацта бар міне. Virginia, Texas, South Carolina дейді міне USA. Одан кейін тағы да міне New York, бұның барлығы USA емес пе деп сұрауыңыз мүмкін. Неге біз мысалы жауапты қазір мына бірінші абзацтан ғана іздейміз, немесе тек қана мына екінші абзацтан ғана іздейміз, неге мына үштен іздемейміз, неге мына төрттен іздемейміз деген сұрақ туындаса, бұл жерде біз тек қана keywords-пен ғана шектелмейміз. Keywords ол осы мүмкін болатын секцияны ғана көрсетеді. Ал жалпы түсінігі сол сұрақтың мағынасы және де абзацта айтылған мағына бір-бірімен сәйкес келу үшін біз түсініп алуымыз керек. Яғни бағана мен видеоның басында айтып кеттім ғой, тек қана keywords-тарды іздеп қана отыруды үйретпеймін оқушыларыма деп. Мен оларға үнемі дәлелдемесін, сұрақтың мағынасын шайнап жеткізуге тырысамын. Сондықтан оқушыларым да сенімді түрде осындай күшті, керемет 6,5, 7, 7,5 сияқты ұпайларға қол жеткізуде. Сондықтан, яғни біз USA-ді қазір табамыз. USA-дан бөлек бізде various places тұр, одан кейін art тұр және work тұр. Яғни біз қазір USA-ді мында таптық. Мысалы, Virginia, Texas, анау-мынау дейді. USA мында тағы да New York дейді. Мында тағы да Americas дейді. Яғни USA-мен біз шектелмейміз, одан кейін біз various places-ді іздейміз және studied art керек. Art қайда? Сол абзацты бізге табу керек. Яғни сіз кішкене көз жүгіртесіз, бұл нәрсені scanning дейді. Яғни keywords-тарды іздеу, яғни соның баламасын табу, кейбір кезде синонимін табу, немесе тура солай жазылған keywords-тарды табу, ол scanning деп аталады. Осы scanning техникасы арқылы art-ты табу керек, және де work-ты табу керек. Яғни, ал кеттік. Art-ты көріп тұрсыз, міне, Art Institute of Chicago School, міне, көрдік, я? Studied art. Келеді ғой? Келеді. Одан кейін міне she studied та келіп тұр. Кейбір сөздер міндетті түрде тура солай жазылуы мүмкін. Мысалы, studied. Міне she, ол бізде Georgia. She studied таптық. Одан кейін art, міне Art Institute of Chicago таптық. Содан соң Art Students League of New York, міне тағы да art, міне көрдік. Яғни бірінші балама табылды. Worked, енді worked қалды. Өйткені біз various таптық, various places, ол Virginia, Texas and South Carolina. Енді бізге табу керек worked қайда? Мысалы, оқып шығамыз, осы төңірегін оқып шығамыз. Яғни бағана айттым ғой, тек қана keywords-тарды табу бұл жерде мақсат емес. Мақсат бізде осы төңіректі оқу, keywords бар төңіректі оқисыз және де түсінесіз. Себебі біз нені іздеп жатырмыз? Ол кім болып жұмыс жасаған іздеп жатырмыз. Яғни біз түсіндік, ол Art Institute of Chicago'да оқыды, одан кейін Art Students League of New York'қа қосылған екен. Содан соң, енді мында қарасаңыз, she became an art teacher and taught in elementary schools дейді. Міне, біздің сұрақтың жауабы мұнда, біз өте жақын келдік. She became an art teacher. Became, ол worked'тің баламасы. Тура мағынасы болмаса да, ол болды деп тұр, ұстаз болды дейді. Өнер ұстазы, яғни сурет салудан беретін ұстаз болған екен. Art teacher, worked'тің баламасы became, әрине балама болып тұр қарағаныңыздай, қатты синоним, тікелей синоним болмаса да, бірақ мағынасы келеді. Міне мағынасын келтірдік. Мінеки керемет. Содан соң бізде мында кім болды?
art teacher. Яғни жауап мұнда Нұрбақыт art teacher шығар деп айтуыңыз мүмкін. Мен сізбен келсем, онда сөз жоқ. Art teacher деп нақтылап айтуға болады. Бірақ біз мұнда не нәрсеге қараймыз? Біз нұсқаулыққа жүгінеміз. Нұсқаулық не дейді? One word only дейді. One word only. Мен мұнда қолым қышып тұр, екі сөз жазғым келіп тұр, art teacher деп нақтырақ айтқым келіп тұр, бірақ мүмкіндік жоқ. Міне, осы мен бағана айтып едім ғой сізге. Қазір қайтып ораламыз деп осы нұсқаулыққа, себебі кейбір жағдайларда осылай нақтылап айтқым келеді ғой, осылай art teacher деп. Сонда да болмайды, себебі art teacher деп жазсам, мен бір ұпайымнан айырылып қалушы едім. Сондықтан мен нұсқаулыққа жүгінем, нұсқаулық маған айтады one word only дейді. Сөйтіп мен барамда жауабын art демеймін ғой, worked as art. Белгілі бір өнер болып жұмыс жасады деп айта алмаймын ғой. Өнер емес, ұстаз болып жұмыс жасады деймін. Сондықтан да артты алып тастаймын өкінішке орай. Сондықтан менің жауабым teacher болады. Studied art, then worked as a teacher. As a teacher. Көрдіңіз бе? A мұнда тағы бір белгілі бір көмекші сөз бізге. Осы артиклдің арқасында біз art екенін де жаза алмаймыз, өйткені білеміз, ережеге сай a артиклі ол үнемі дауыссыз сөздермен бірге жұмыс жасайды. Сондықтан дауыссыз сөз бізде бұл жерде тек қана teacher. Артты мен өлсем де жаза алмаймын ғой. Міне, сондықтан да біз мұнда міндетті түрде нұсқаулықпен жұмыс жасаймыз. Міндетті түрде keywords тек қана абзацтың жаңағы белгілі бір бөлігін ғана іздеп табуға көмектеседі. Keywords-пен ғана шектелмейміз ешқашан, бірақ сол keywords-тің төңірегін оқимыз да, сол сұрақтың мағынасына сәйкес келетін нәрсені іздейміз. Яғни бұл жерде scanning, яғни keywords-тарды іздеу, баламаларды іздеу арқылы жұмыс жасаймыз, және содан кейін skimming техникасын қолданамыз. Skimming жаңағы біздің мағынаны сәйкестендіру техникасы осы skimming деп аталады. Яғни екі техниканың арқасында түсінік пен keywords-тарды сәйкестендірудің арқасында осылайша жауабы шығады. Осылайша сіз уақытыңызды үнемдейсіз. Яғни сіз кез келген абзацты қарап отырмайсыз. Сіз міндетті түрде keywords айтқан, сол keywords-тар бар сөйлемдердің төңірегін оқисыз. Сол keywords мысалына New York keywords мына ол ақш қой. Сосын одан кейін тағы да қай жерде мысалы New York City, Fifth Avenue, осының барлығын мен қарап отырсам, қаншама уақыт кетуші еді. Себебі менде keywords мына бір USA ғана емес қой. Art та бар ғой, work та бар ғой. Сондықтан мен мұнда, мынау, 3-ші абзац пен 4-ші абзацтарда USA бар болғанымен де, осы абзацтарды мен көре алмаймын, себебі ол жақта art жоқ, ол жақта work жоқ. Яғни бір ғана keywords-ті іздеп отыру қажет емес. Сіз осы бүкіл сұрақтағы keywords-тарды белгілі бір жаңағы абзацтан іздейсіз. Осы айтқым келгені, және де тағы да бір соңғы бір күшті нәрсе, сізге қатты көмек болатын тайм менеджментке. Сіз осы бірінші сұрақтың жауабын тауып болғаннан соң, екінші сұрақтың жауабын сіз осы жерден, қай жерден тоқтадыңыз, сол жерден жалғастыра бастайсыз. Бұл күшті мүмкіндік, уақытты үнемдеуге өте керемет нәрсе. Жазып кетіңіз, бұны біліп педіңіз. Яғни екінші сұрақтың жауабы, мына жерде тоқтадыңыз ғой, біз мысалы мына жерде тоқтадық. Мына осы сөйлеммен тоқтадық, мына to 1980, сіз ары қарай іздейсіз. 3-ші абзацтан бастап іздейсіз. Created drawings, және де New York City, exhibited, осының барлығы осы абзацтан кейін болады. Екінші абзацтан кейін болады. Ол осындай белгілі бір күшті нәрсе. Осы нәрсені сіз білсеңіз, маған білмесеңіз де жазып кетіңіз. Мен үшін қатты жақсы мүмкіндік болушы еді сіздің білгеніңізді, білмегеніңізді білу. Сондықтан рахмет үлкен көргендеріңізге. Осы видеоны толықтай сіздің IELTS жаңағы тапсырып жатқан жаңағы талабыңызға нұр жаусын деп айтқым келеді. Осы менің каналыма тіркеліп кетсеңіз болады, YouTube каналыма, және де Instagram парақшамдағы cases бөлімінен менің оқушыларымның осы алған жетістіктерімен таныса аласыз. Бұл белгілі бір жаңағы сізге мотивация, яғни белгілі бір күшті әсерін тигізеді деген ойдамын. 7,5 алған оқушыларымның нәтижесі осында көрсетілген. Ал біз әрі қарай жалғастырамыз. YouTube каналымда осы видеоның толық бөлігін көре аламыз. Ал енді біз осында қалдық. Бұл жаңағы менің белгілі бір қысқа
қысқа форматтағы контентіме арналған болатын. Рахмет үлкен жаңағы түсіністікпен қарағандарыңызға. Енді екінші сұраққа біз қайтып оралайық, иә? Енді бағана айтқанымдай, біз мына жерден бастап оқитын боламыз, үшінші абзацтан бастап. Себебі біз ары қарай басына қарай оралудың қажеті жоқ. Өйткені біз ретімен келеміз. Ретімен табылады сұрақтың жауаптары. Сондықтан кеттік. Created drawings using на. Drawings тағы бір келесі жақсы keyword. Using на, which were exhibited in New York City. Ал енді New York City'ді іздейік, were exhibited'ді іздейік, және drawings іздейік. Яғни, ал кеттік Fifth Avenue, New York City, мені таптық, және де тағы да мені New York City, New York, одан кейін drawings, created drawings. Қайда екен осы drawings? Және де exhibited керек. Мында қарап тұрғаныңыздай solo exhibitions тұр, тағы да exhibit ол белгілі бір көрмеге қатысуы деп аталынады. Ал енді қарап көрсек, қай жерден тағы да оқуға болады екен? Менің ойымша жауап мына абзацта болуы мүмкін, өйткені exhibitions көріп тұрмын. Өйткені осы exhibitions бізге қатты. Міне тағы да бір exhibited бар екен. Міне тағы бір exhibited бар, сондықтан осы екі абзацты қарап көрсек екен. Енді оқып көрейік. Exhibited the drawings, міне drawings келді. Later that year at his gallery on Fifth Avenue, New York City, where the works of many avant-garde artists and photographers were introduced to the American public дейді. Міне тамаша. Енді қараңыз, created drawings using нені қолдана отыра, ол жаңағы не істеген екен, көрмелерге өзінің суреттерін қойған екен. Ал енді осы төңірегін іздейміз дедік қой, тек қана осы бір сөйлеммен біз шектеле алмаймыз. Себебі мында Steiglitz дейді, was impressed. Осы кісі қатты шабыт алған екен. Осы жаңағы менің ойымша Джорджияның суреттеріне қарай отыра. Енді басынан оқып көрейік, өйткені біз мында бір нәрсені қолданғаны көрсетілмеген. Яғни біз оқып көрсек, during this period, O'Keefe began to experiment with creating abstract compositions in charcoal and produced a series of innovative drawings, drawings that led her art in a new direction. She sent some of these drawings to a friend in New York, who showed them to art collector and photographer Alfred Steiglitz in January. Окей, мені қарағандарыңыздай Steiglitz деген кісі көрсеткен екен, оның жаңағы суреттерін көрсеткен екен. Ал оның суреттері не нәрсе арқылы жасалынған? Міне compositions in charcoal, міне көмірмен. Композициялары, яғни суреттері charcoal, көмірмен. Яғни енді біз іздеп жатқан нәрсе не нәрсемен етін, сондықтан көмірмен болады жауабы. Created drawings using charcoal. Міне, көрсең, жаңағы мағынасымен сәйкес келіп тұр. Көрдіңіз бе? Сондықтан жауабы мында charcoal болады. Charcoal. CH. Мында T деп жазып қойын, teacher болды ғой өйткені. Мінеки, яғни біз тек қана keywords'ті бір сөйлемнен ғана іздеп отырған жоқпыз. Яғни біз осы мағынасын таппасақ, мына сөйлемде, соңғы сөйлемде біз таппадық мысалы. Нені қолданғаны табылмады. Бірақ drawings таптық және exhibited'ті таптық. Бірақ біз қолданылатын затын біз басынан таптық. Көрдіңіз ғой? Сөйлемнің осы жауабы белгілі бір ғана сөйлемде болмайды. Ол осылай аралас болып жаңағы табылуы мүмкін. Сондықтан да сіз төңірегін іздейсіз. Өйткені бізде қатты маңызды сөз бұл да using болды бұл жерде. Using не нәрсені қолданды. Creating abstract composition in charcoal. Міне, көрдіңіз бе? Ал кеттік ары қарай. Енді during 20s бізде қатты жақсы keyword, сондықтан 20s'ті мен мында көріп тұрмын, және мында көріп тұрмын. Ал енді оқиық, не дейді? 20s кезінде не болды? She moved to New York and became famous for her paintings of the cities, Түсінікті, иә? Жалпы бұл жерде маңыздылығы, сұрақтың түсініктілігі болу керек сіз үшін. Move to New York, бұл өзі қатты жақсы keyword, became famous for her paintings of the cities, Осы белгілі бір қаланың бір бөлігін суретке салу арқылы ол кісі қатты танымалдылыққа ие болыпты. Ал енді көрейік, 20-шы жылдар мында
16 мынаны қарамаймыз, өйткені біз өтіп кеттік. Бізге біріншіден мында тақырыпша айтып тұр, 20-шы жылдарды қара деп тұр. Екіншіден, осы сұрақтың жауабы, екінші сұрақтың жауабы мына абзацта келді. Біз ары қарай жоғарғы абзацтардан ешқашан іздемейміз, өйткені сұрақтардың жауаптары үнемі ретімен келеді. Абзацтар мен ретімен келеді. Ал енді оқып көрейік. With Steiglitz' encouragement and promise of financial support, O'Keefe arrived in New York. Міне, moved to New York, arrived in New York. Міне, тамаша. In June 1980 to begin a career as an artist. For the next 3 decades, Steiglitz vigorously promoted her work in 22 solo exhibitions and numerous group installations. Okay. Vigorously promoted, яғни бұл қатты осы кісіні жаңағы алға жылжытып отырды. Яғни ол суретші ретінде үнемі жаңағы маркетингтік мүмкін мерекелер, іс-шаралар ұйымдастырған сияқты. Оның үстіне тағы да жаңа 22 solo, 22 осы кісіге арналған, тек қана осы кісінің жұмыстарына арналған көрмелер ұйымдастырған екен, және де группалық инсталляциялар ұйымдастырған екен осы кісі. The two were married, одан кейін ол кісіге тұрмысқа шығыпты. Georgia, сосын the ups and downs of their personal and professional relationship were recorded in Steiglitz celebrated black and white portraits taken over Окей, яғни біз мұнда ситисті көріп тұрмыз ба? Жоқ, әзірге ситисті көрген жоқпыз. Ол ситистің белгілі бір сол қаланың белгілі бір бөлігін суретке түсіру, суретке жаңағы салуының арқасында танымалдылыққа ие болды дейді, бірақ бұл жерде танымалдылық әлі жоқ. Сондықтан ары қарай іздейміз. By the mid-20s, міне тағы да біздің keyword, міне тақырыпшаның keyword'ы. O'Keefe was recognized as one of America's most important and successful artists, widely known. Міне көрдіңіз бе? Most important and successful artists, widely known. Міне осы жақсы keyword қай сөздің баламасы болады? Я әрине became famous-тің. Became famous, or widely known for the architectural pictures that dramatically depict the soaring skyscrapers of New York. Міне келеді. Міне осы жауап бізде қатты маңыздылығы бар сөйлем болып тұр. Cities, қаланың белгілі бір бөлігін суретке салуының арқасында ол кісі қатты widely known болды, танымалдылыққа ие болды дейді. Яғни cities не нәрсе? Қаланың ғимараттары, үлкен биік ғимараттарының арқасында ол кісі танымалдылыққа ие болды. Skyscrapers, міне жауап skyscrapers болады. Болды, таптық. Яғни, бұл жерде біз не істедік? Мұндағы 20-шы жылдың біздің жаңағы keywords'ын таптық, 2 абзацта болды қарағаныңыздай, бірақ мына абзац бізге сәйкес келмеді, мағынасымен сәйкес келмеді, сұрақтың мағынасымен. Сұрақтың мағынасы қандай болды? Ол кісі не арқылы танымалдылыққа ие болды? Танымалдылығы мұнда айтылмады. Ол кісі тек қана жаңа өзінің болашақ күйеуі оны жаңағы алға жылжуға ұмтылғыздырғаны туралы ғана айтылды мына абзацта. Сондықтан біз келесі абзацқа жүгіндік. Келесі абзацтан осы танымалдылықты таптық. Маңыздысы keywordстармен жұмыс жасау және де сұрақтың мағынасымен, яғни біз нені іздеп жатқанымызды ұғынғанымыз қатты дұрыс болады. Сол кезде ғана біз уақытты үнемдейміз. Сол кезде ғана біз жаңағы дұрыс жауапқа ие боламыз. Ұпайымызды жоғалтып алмаймыз. Келесі, produced a series of innovative close-up paintings. Innovative, қатты жақсы сын есімдерді біз жақсы көруіміз керек, сын есім керек, және де қимыл іс-әрекет керек. Produced a series of innovative close-up paintings. Жақсы, жақыннан салынған белгілі бір суреттерді, инновациялық, яғни бір жаңа дем берілген жақыннан салынған суреттерді ол кісі салған екен 20-шы жылдары. Мұнда ол туралы айтылмаған сияқты мына сөйлемде, сондықтан біз мына ары қарай оқимыз. But most often she painted botanical subjects inspired by annual trips to Steiglitz family summer home. In her magnified images depicting flowers began in 1924, O'Keefe brings the viewer right into the picture. Міне, яғни innovative close-up, яғни жақыннан салынған сияқты деген нәрсе magnified, міне баламасын таптық, magnified images, яғни жақыннан, жаңағы белгілі бір нәрсені
былай саусақтармен жақындату сияқты ғой телефондағы. Сол нәрсе magnified images, міне close up paintings келіп тұр. Produced, яғни produced ол бізде she painted, міне she paint botanical subjects, ботаникалық белгілі бір заттарды, яғни белгілі бір объекттерді жасаған екен, нысаналарды. Ботаникалық нысана бізге жауап бола алмайды, бізге one word only болған. Сондықтан біз бұл жерде тағы да не нәрсені табамыз? Produced, series, ол produced бұл жерде тағы да бір сөздің баламасы depict, яғни бір нәрсені сипаттау, produce, ол бізде бір нәрсені өндіру, екеуі балама болып тұр, және де botanical subject бізде жауап бола алмайды, өйткені бізде one word only нұсқаулық бойынша, сондықтан жауап бізде не болады? Flowers болады. Paintings of flowers. Мінекей, жауабын таптық. Көрдіңіз бе, кейбір кездері осылай IELTS-тің жаңағы ұйымдастырушылары өйстіп бізді шатастыруға әдейі ниеттеніп осылай жазып қояды, осылай бізді тексереді. Біз қаншалықты жақсы түсінеміз ағылшын тілдік мәтінді, қаншалықты осы жауапты таба аламыз, қаншалықты біздің аналитикалық қабілетіміз бар, соның барлығын тексереді. Сондықтан да осы университетте де біз осы IELTS не үшін тапсырамыз? Көбінесе университетке түсу үшін. А университетте бізде аналитикалық ойлау қабілеті қатты қажет болады. Сондықтан да бұл белгілі бір саты. Осы университетте оқуға дайынсың ба деген сияқты саты ғой. Сондықтан міне біз таптық. Міне аналитикамызды қостық. Керемет, тамаша. Енді кетті келесі 29 жыл. After 29 болғандықтан міне 29-ді біз көріп тұрмыз. Уақыт жоғалтпаймыз, мына абзац бізге қажет жоқ. Өйткені 29 бұл жерде жоқ. Көрдіңіз бе? Тағы да бір time managemenттің үлесі. Міне мына абзацты біз оқымаймыз, әзірге оқымаймыз, қажет емес. Яғни 29 мында көрсетілген, 29 ары қарай осы абзацтан бастап оқимыз. Енді кеттік, іздейік. Went to New Mexico and was initially inspired to paint the many that could be found there. Okay, New Mexico and initially inspired. Жақсы. Ол кісі кетіпті New Mexicoға. Міне New Mexico'ды көріп тұрмыз. Was initially inspired to paint the many that could be found there. Жақсы, шабыт алған екен, көп белгілі бір нәрсенің суретін салған екен New Mexico'да, иә? Ал кеттік, міне New Mexico көрініп тұр, ал іздейік. Қай жерде не нәрсені ол кісі салған екен. Оқып көрейік. In 1929, O'Keefe made her first extended trip to the state. Таптық, міне, went, ол made her first extended trip, яғни үлкен жаңағы ауқымды, extended деген ауқымды дегенді білдіреді. Went to Mexico, таптық. It was a visit that had a lasting impact on her life and an immediate effect on her work. Over the next 2 decades, she made almost annual trips to New Mexico, staying up to 6 months there, painting in relative solitude, then returning to New York each winter to exhibit the new work at Stieglitz Gallery. This pattern continued until she moved permanently to New Mexico in 49. Окей, жақсы, бұл жерде жоқ екен. Was initially inspired to paint the many. Алғашында, яғни шабыт алған екен, көп нәрсенің суретін салуға. Бұл жерде әзірге жоқ. Ол Нью Мексикоға барған туралы айтылған, және де уақыт өте келе Нью-Йоркқа оралып отырғанын сипаттаған, бірақ одан кейін тұрақты түрде Нью Мексикоға 49 жылы қайтып оралыпты. Енді ары қарай іздейміз, бізге маңыздысы бұл жерде қайтадан мында сыза салайын. Initially inspired to paint the many. Went to Mexico that could be found there. Бір нәрсе табылады екен, сол Нью Мексикода, және де соның суретін салған. There, O'Keefe found new inspiration. Міне, inspiration. Міне, көріңіз бе? Inspired, шабыт алды. Inspiration, шабыт. At first, it was the numerous sun-bleached bones she came across in the state's rugged terrain that sparked her imagination. Міне, жақсы, terrain, stated rugged terrain, across, міне, осының барлығы жаңағы жерінде, terrain, ол жер дегенді білдіреді, сол Нью Мексикоға кетті ғой 49 жылы. Сол 49 жылдары, сол кеткен осы мекенінде ол кісі sun-bleached bones, яғни күнмен шағылысатын bones'тар, яғни белгілі бір сүйектердің суретін салған екен. Міне, many, all numerous. Таптық, numerous, many, inspiration, initially inspired, find new inspiration, ал initially, all first. Алғашында осы шабытының тағы ең біріншісі, ол үнемі жаңағы күнмен шағылысып, күнмен күшті көрсетілген жаңағы сүйектерді
сол тауып алып, сол Мексикодан табылатын сүйектерді суретін салған екен. Міне, бонус болады сөйтіп жауабы. Ал кеттік ары қарай. Келесі, continues to paint various features that together formed the dramatic la of New Mexico for over 40 years. Окей, жақсы. New Mexico тағы да бізде қатты қажетті сөз. Сосын features that together formed the dramatic formed. Жақсы. Continue to paint. Содан соң ары қарай оқып көрейік. Мында не бар екен? New Mexico бізге қатты қажет дедім ғой. Сондықтан New Mexico мында болуы мүмкін. Мына жерді оқып көрсек, сөйтіп, және де together formed the dramatic. Белгілі бір жаңағы күшті, керемет, ғажайып, бір формалы, бір нәрсенің суретін салған екен. Ал іздеп көрейік. However, it was region's spectacular landscape the vivid colors, clarity of light, exotic vegetarian. Жақсы, бұл жерде қалмаймыз, себебі бұл жерде біздің іздеп жатқан нәрсе жоқ. Together formed the dramatic. Бір нәрсенің жаңағы формалы, бірге қосылған формалы нәрсе бұл жерде айтылмаған, сондықтан ары қарай уақыт жоғалтпаймыз, оқимыз. O'Keeffe eventually owned 2 homes, and first for her summer retreat at the Ghost Ranch was nestled beneath cliffs, while the second, used as her winter residence, was in the small town Abiquiu. I'm not sure. I'm sorry if I'm mispronouncing. While both localies provided a wealth of imagery for her paintings. One feature of the Abiquiu house, the large walled patio with its black door, was particularly inspirational. In more than 30 pictures between 46-60, she reinvented the patio into an abstract arrangement of geometric shapes. Okay. Ары қарай іздеп көрейік тағы да. Себебі біз іздеп жатқан нәрсе не болды? Together forms the dramatic. Бірге, яғни ғажайып бір нәрсені құрастырған деді ғой. Сондықтан together formed бізге керек нәрсе мүмкін іздеп көрсек тағы да. Together formed. Бір нәрсені жасаған екен бірге. Сонымен, мында сурет салынғаны patio particularly inspirational. Ары қарай тағы да оқып көрсек болады. Ары қарай оқып көрейік. From 50s into 70s, O'Keeffe traveled wildly, making trips to Asia, Middle East. Жақсы, бұл жерде Asia, Middle East, бізге New Mexico. Мына жерде болуы мүмкін жауап. Өйткені бізде Asia емес қой. Ал енді қайтадан қарап көрсек. Мүмкін мен бір нәрсені қалдырып кеткен шығармын. Сондықтан тағы да қарап көрсек. Was in small town. While both locals provided wealthy imaginary of her paintings, one feature, the large walled patio with its black door, was particularly inspirational. In more than 30 pictures between, she reinvented the patio into an abstract arrangement of geometric shapes. Geometric shapes. Жақсы. Мүмкін мұнда да қалдырып кеткен шығар, оқып көрсем. However, it was the region's spectacular landscape with its unusual geological formations, vivid colors, clarity of light, exotic vegetation. Мен қалдырып кетіппін. Geological formations that held the artist's imagination for more than 4 decades. Often she painted the rocks, cliffs, and mountains in striking close-up, just as she had done with her botanical subjects. Мен қателесіппін, мен онда ұмытып кеткенмін. Мына together forms the dramatic. Осыны іздеп жатырмыз ғой біз. Бір нәрсе жаңағы формалы, бір белгілі біркелкі формалы, керемет, ғажайып бір нәрсенің, New Mexico'ның бір нәрсесін салған еді ғой. Сондықтан it was a region's spectacular landscape. Spectacular мында міне осы dramatic. Dramatical, spectacular. Dramatic не нәрсе? Landscape. Жауабы landscape болады сөйтіп. Continue to paint various features that together formed. Together formed with its unusual geological formation. Міне осы. Геологиялық формациясы, яғни геологиялық пішіні бар, өзінің белгілі бір жаңағы ерекшеленетін жерлерді осы сурет салған екен. Яғни landscape белгілі бір пейзаждар, яғни көріністер, табиғаттың көріністерін салған. Мінекей таптық. Кеттік, келесі in later life. Айтып кетейін, ұмытпай тұрғанында. Мұнда біз неге таппадық? Себебі жаңағы біз осы
абзацты оқыған кезде біз таппадық қой мына together forms the dramaticті, яғни белгілі бір пішінді бір нәрсені таппадық, сондықтан біз мына абзацқа бардық, мына абзацқа соңғы абзацтың үстінде тұрған. Одан кейін осы жерде де таппадық, өйткені Middle East болып кетті, Asia болып кетті, New Мексиканы іздеп жатырмыз ғой. Сондықтан мен жоғарыға тағы да барып көрдім. Солай жасасаңыз болады, сізден ешкім жаңағы басыңыз шауып алмайды, сіз жоғарыға барып оқып көрсеңіз болады. Сондықтан кейбір жағдайда мен егер таппасам, Нью Мексико мұнда жоқ, мен мына абзацқа кете алмаймын, сондықтан жоғары қарай оқып көрем, сөйтіп жоғарғы оқуымның арқасында, жоғарғы абзацты оқуымның арқасында мен осы кейвордстарды таптым. Сізде солай жасай аласыз. Яғни төмен түсіп оқып жатасыз, әрине абзацтарды үнемі ретімен келеді, жаңағы ақпарат жауабы үнемі ретімен келіп отырады, бірақ сіз ақпаратты таппасаңыз төменде жоғары баруға құқығыңыз бар. Әрине бұл жерде осыны есте сақтаған жөн. Енді кеттік соңғы сұрақ қалды. In later life, traveled widely by plane in later years. Окей, widely by plane. Ұшақпен көбінесе жүрген екен. And painted pictures of clouds and seen from above. Яғни ұшақпен ұшып жатқан кезде белгілі бір жаңағы бұлттардың суреттерін салған, және де бір нәрсенің суретін салған екен, төбеден көрінетін. Ал енді іздеп көрейік. Ал іздейік. Flying in planes. Міне көрдік, мына абзацта. Біз мына жерден тоқтадық. Мына абзацты оқыдық. Сондықтан бұл жерде planes туралы еш нәрсе болған жоқ. Сондықтан біз төмен түсеміз, төмен түсіп оқимыз. Сөйтіп іздеп тауып аламыз біздің keywords'тың біреуін. Flying in planes inspired her last two major series. IRL views of rivers and expansive paintings of the sky. Міне expansive paintings of the sky ол clouds. Міне and from just above clouds. Viewed from just above clouds. Міне clouds таптық, және де нені ол суретін салды? Rivers. Міне жауап rivers болады. Rivers. Inspired, Flying in planes inspired her last two major series, aerial views of rivers and expansive paintings of the sky viewed from just above clouds. Яғни, оның сурет салғанын қайдан білдік? Міне paintings деп тұр. Ол кісі жаңағы осы сурет салған жоғардан көрінетін жаңағы бұлттардың суретін салған, және де aerial views of rivers, яғни ол жоғарыдан жаңағы ауадан осы өзендердің де суретін салған екен. Міне жауабы сондықтан rivers болады. Мінекей, тамаша. Керемет, осылайша біз видеоның дәлелдемесін түсіну арқылы жаттығамыз. Сіз дәлелдемесін білмей жатып, белгілі бір жаңағы абзацтардан адасып қалуыңыз мүмкін. Сол үшін сізге үнемі айтатын бір кеңесім, сұрақтың мағынасын түсіну керексіз. Keywords'тардың баламаларын абзацта сол сұрақтың жауабы табылады-ау деген абзацтарды іздеу арқылы keywords'тар бізге қатты көмектеседі. Сол төңірегін оқып шығасыз, және де сұрақтың ізделініп жатқан ақпаратпен сәйкестендіріп, осылайша жауапты оңай табасыз. Әрине бұл жаттығудың арқасында қатты келеді. Өте жаңағы талабыңыз болса, талабыңызға нұр болып табылады да, сөйтіп осылай ниет етсеңіз, жақсы жылдам таба аласыз. Еш уайымдамаңыз, үнемі осылай жаттығу арқылы барлығымыз осы нәрсеге қол жеткізіп отырмыз. Видеоға тіркеліп, видеоны көріп соңына дейін осылайша менімен бірге дәлелдемені ұғынғаныңызға алғыс білдіремін. Видео ұнаса үнемі осылай лүпіліңізді қойып, осылай басып кетсеңіз тамаша болушы еді. Рахмет, ол менің үшін белгілі бір энергия алмасудың көрсеткіші болып табылады. Және де мен өзім IELTS-тан сабақ беремін, және де ағылшын тілінен сабақ беремін. 8 жылдан асты TESOL сертификатталған IELTS және де ағылшын мұғалімі болып табыламын. Менің инстаграмым осы, кейсестар жаңағы мына хайлайтстан көріп таныссаңыз болады, және де мен өзім жеке сабақтар беретін мұғалімін, яғни жеке жұмыс жасаймын әр оқушымен. Сондықтан менің сілтемем болады төменде, осы видеоның төменгі жағында іздеп тауып алсаңыз болады. Телеграмыма жазылып, белгілі бір сабағымды алып көрсеңіз болады. Мен қалай сабақ беремін? Әрине ол белгілі бір мына менің тәсілім атты хайлайтста да көрсетілген, бірақ жеке менімен жұмыс жасағыңыз келсе, сіз осы сілтеме, телеграмдағы сілтемеге өтіп, видеоның астында қалдырып кетем, сол видеоның астындағы сілтемеден өтіп, менімен бірге өзіңіздің жеке бір сабағыңызды алып көрсеңіз болады. Сол кезде біз жақынырақ танысамыз, және менің сабақ беру тәсіліммен
танысасыз толығырақ. Егер тек қана ағылшын болса ағылшыннан, немесе тек қана IELTS-тан болса IELTS-тан мен сабақ беремін. Рахмет үлкен осы видеоны қарағаныңызға. Осы каналға жазылып кетсеңіз жақсы болады, себебі менде үнемі пайдалы контент. Яғни осылай біз IELTS-ға деген жаңағы өзімнің махаббатымды осы видеолар арқылы жеткіземін. Яғни адамдарға белгілі бір өзімнің пайдам тисінші деген ниетпен осы видеоларды апта сайын жасаудамын. Сондықтан каналыма тіркеліп кетіңіз. Сіз осы IELTS дәлелдемелері арқылы жақсы ұпай аласыз деген үміттемін. Және де менің көптеген басқа да ағылшын тілдік видеоларым бар. Солар да сізге шабыт береді деген үміттемін. Рахмет үлкен көргеніңізге осы видеоны. Келесі кездескенше сау сәлеметті болайық. Сау болыңыз.